Қызмет көрсеткен үшін кафелерде, ресторандарда пайыз көрсету бұл біздің қолданыстағы заңнамада анықталмаған дүние. Сол себептен бұны заңсыз деп те айтуға болады, бірақ бұның екінші жақтары бар. Екінші жақтарына қазір төменде тоқталып кетермін. Бірінші мәселе, бұнда былайша айтқан кезде біздің Қазақстан Республикасының заң талаптарына сәйкес кез келген тауар құны бізде теңгемен көрсетіледі деп нақты анықталып тұр. Алайда егерде пайызбен көрсетіліп тұрған жағдайда ол да заңсыз әрекет болып табылады. Бірақ та бұның жаңағы екінші жақтары бар, екінші астары бар дегенім, өйткені әрбір азаматта өзінің келісім шарт құруға құқығы бар. Ерікті түрде. Бұнда публичный келісім шарт дейді, публичный договор дейді. Публичный договор дегеніміз ол, яғни былайша айтқанда сіз келдіңіз, отырдыңыз, менюді қарадыңыз, осы менюларды таңдадыңыз, яғни сіздің араңызда жаңағы публичный келісім шарт жүзеге асты. Бұны публичный договор дейді. Сол себептен, егерде жаңағы официант келген кезде жаңағы товарларды, жаңағы менюді көрсеткеннен кейін, ол міндетті түрде осындай пайыз мөлшерінде қызмет үшін алынатындығын ескертуі тиіс. Немесе ол міндетті түрде жаңағы менюында көрсетіліп тұру керек. Егерде ондай ешқандай ескерту болмаған жағдайда, яғни бағана жоғарыда айтып өткендей, келісім шарт екеуіңіздің араңызда құрылған жоқ. Сіз оны не қабылдаған жоқсыз, не мақұлдаған жоқсыз. Сол себептен бұнда, яғни төлемей қоюға болады бұндай жағдайда. Ал жалпы бұндай түсінік біздің заңнамада жоқ. Бұл былайша айтқанда сол кәсіпкерлердің өзінің ішкі саясаты. Бұл саясат, яғни өздері официанттарға көп төлемей, яғни өзінің түсірген пайдасынан тыс, яғни пайда түсіру мақсатында құрастырылған мән-жай. Бірақ та ескере кететін мән-жай, жаңағы егерде сіз өзіңіздің келісіміңізді беріп, бүкіл шарттары жаңағы сізге түсіндірілген болса, онда сіз былайша айтқанда оны заңсыз деп айтуға болмайды. Өйткені сіз өзіңіздің іс-әрекетіңіз арқылы келісім шарт құрдыңыз, яғни ауызша түрде, және оны орындауға тиістісіз.